Соңғы жағдайлар Қазақстанның ауыл шаруашылығына да әсер етпей қоймайды. Отандық сарапшылар осылай дейді. Атап айтсам, өнімді экспорттауда қиындық туындайды. Өйткені оның біраз бөлігі Ресей аумағы және ондағы порттар мен темір жолдар арқылы тасымалданатын. Олар біртіндеп жұмысын тоқтатуда. Өз тауарымызды тасымалдау мәселелері туындағанда өнімін сыртқа шығара алмаған солтүстікте көршіміз тауарын Қазақстан нарығына жібереді. Одан қалды ресейлік кәсіпкерлер Өзбекстан, Тәжікстан, Ауғанстан сынды біздің негізгі тұтынушы елдерімізге шығу мүмкін. Былайша айтқанда бәсекелестік тудырады. Осы тығырықтан отандық шаруалар тарықпай шығу үшін оларды қолдаудың жаңа тетігін қарастыру қажет. Бірақ ол бұрынғыдай несиелендіру емес, өнімді қаржыландыру түрінде болғаны маңызды. Сарапшылардың пайымынша бұл оңай әрі тез нәтиже беретін амал. Фермерге не керек? Ақшасын бер, өнімді қайтарып береді. Осындай жағдай жасау керек. Біз келемізді қайтадан жаңағы фермер кредит алсын, соның сияқсын субсидиялаймыз, не болмаса инвестиция жасасын, сол инвестициясының 25% шығарамыз. Енді көзіміз жетіп отыр, қанша зат салынды, пайда бар ма бүгін? Ол бекер құмға құйылған су сияқты кеткен ақша. Шаруалар қазіргі жағдайға алаңдаушылықпен қарауда. Оларда екі мәселе алаңдатады. Біріншіден, елімізге тыңайтқыш әкелу кешеуілдеуі мүмкін. Оған қоса үкімет тап осы тыңайтқышты қаржыландыру көлемін қысқартуда. Доллар бағамының құбылып тұрғанын негізге алсақ, аталмыш өнім қымбаттап жағдай қиындауы мүмкін. Екінші мәселе су тапшылығы. Оңтүстіктегі қоймаларда қажетті қор әлі күнге жиналмаған. Судың деңгейі былтырғыдан да төмен деген ақпарат бар. Диқандар осыған қатысты нақты қолдау шараларын күтіп отыр. Алайда жауапты ведомство суға қатысты жаңа шектеуді енгізгелі отыр дейді. Бізде дүкенде полкада тұрған дүниенің барлығы, ол барлығы емес 42% ол Ресей мен Белоруссияның азық түлігі. Қазақстанның нарқы шыдамай қалады. Қазақтың шаруалары шыдамай қалады. Неге? Өйткені мемлекеттік қолдау Россияда 10%, Беларусияда 20%. Қазақстандағы мемлекеттік қолдау ол 4-5%. Сонда қараңыздар, біз бәсекеге сай келмей қаламыз.